Кешегі жексенбіде Шымкент марафон 2019 бұқаралық жүгіру марафоны өтті. Бұл жарыста 3000-нан астам үміткер бақ сынады. Дәстүрге айналған сайыста еліміздің барлық өңірінен, тіпті Ресей, Өзбекстаннан да қатысушылар бақ сынады. Кім жүйрік, мәре сызығына бірінші болып кім келді? Тілші толықтырады. Жылдың ең үздік спорттық жарысы Шымкентте жалауын желбіретті. 40-қа жуық ТМД мен Қазақстан қалаларын қамтыған марафонда мегаполис тұрғындары да белсенділік танытты. Қатысушылар 5, 10, 21 және 42 шақырым бойынша жүгіріп өтті. Елбасымыз 2020 жылы бұқаралық спортқа тартылған қазақстандықтардың үлесі 30% болу керек дегенді міне шымкенттіктер сөзбен емес, іспен дәлелдеп, келесі жылы біз осы межеге қол жеткізгелі тұрмыз. Бүгін бірнеше дистанцияға, марафонға қатысушылар, қала тұрғындары әр өңірден келіп, бүкіл шет мемлекеттерден қатысып отыр. Дәстүрге айналған марафонның ауқымы жыл санап кеңейіп келеді. Аға буын ат салысып, үлгі көрсетсе, жастардың көптігі қуантты. Салтанат Исабекова марафонға биыл алғаш рет қатысып отыр. Әлеуметтік желі арқылы оқып, біліп, қызығушылығы артқан. Енді Самарқандта өтетін сайыста бақ сынауды жоспарлап отыр. Жыл басталған кезде марафон жүріп өту деген мақсат қойдым жылға. Бұл сол мақсатым орындалды. Нақты 3 ай дайындалдым. Күнделікті жүгіру 5 километр. Өте қуаныштымын. Ең алғашқы медалім. Өте қуаныштымын. Қатысушылар арасында Өзбекстаннан келгендер қатары өте көп. Өзге қалаларын қоспағанда ел астанасынан 250-ден астам марафоншы келген. Дильфуза Алаярова солардың бірі. Жасы 50-ге жетсе де спорттан қол үзбеген. Жүгіруді 15 жылдан бері күн тәртібіне енгізіп, саулық кепілі деп білген. Нәтижесінде 50 жасқа дейінгі марафоншылар арасында бірінші орын иегері атанды. На этот марафон я попала. Мен бұл марафон жайлы кездейсоқ ғаламтордан оқыдым. Қатысып, өз қабілетімді көрейін деп шештім. Нәтижесі керемет. Енді сіздерді 3-ші қараша біздің елде өтетін марафонға шақырамын. Спортпен айналысу ешқашан кеш емес. Роял Клаб спорт кешенінің алдынан басталған сайыстың жүлдегерлері наурыз алаңында анықталды. Оқ бойы озық келген жеңімпаздар, ақшалай сыйлықтар, арнайы медальдармен марапатталды. Сайыс соңы қала қонақтары мен тұрғындары үшін көңілді кешке ұласты. Шолпан Аязбаева, Талғат Елеубеков, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.